әр елдің жолмен инфрақұрылыммен қаншалықты қамтылғанын анықтайтын әлемдік рейтинг бар. Қазақстан осы тізімде 94-ші орында. Бұл біздің ел үшін үлкен сын. Осы олқылықты тездетіп түзетуіміз қажет. Орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте Қазақ ұлттық техникалық университетінің профессоры Махаббат Түсіпбеков осылай деді. Оның айтуынша, елбасының биылғы жолдауы дәл осы жол логистика мәселесіне арналыпты. Президент Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізін тездетіп аяқтауды талап етіп отыр. Әрі Астана-Өскемен, Қарағанды Жезқазған секілді тас жолдары жаңартуға жетеді. Мұның өз себебі бар. Жол соғылса, облыстардың бір-бірімен экономикалық байланыстары нығаяды. Сол жолдардың бойында кіші және орта бизнес өркендейді. Бұл бірінші пайда. Екінші, сол жолдарды соғып жатқандарға шикізат жеткізетін, көлігін жөндейтін цехтар, зауыттар ашылады. Яғни жол машина жасау саласының дамуына себепші болады. Біздің университеттер осы машина жасау, ауыр өнеркәсіп мамандарын даярлай бастайды, деді профессор. Он жаңа вуздарға қаражат бөлініп, инженер мамандарды дайындаймыз деген жоба болып тұр. Сондықтан мен өзім қуанып отырмын. Біздің де сол жаңаға машина жасау саласына қатысты мамандардың жолдары ашылады ғой деп соған өзім ойлаймын.